Өмірімде бірінші рет мен біреуге бүйтіп сөйлеп тұрмын ғой. Оказывается, менен де кішкентайлар бар екен. Жанночка, неше килограммсың? 56. Қойшы, құрсын. Мына киімнен 56, киімсіз 50 сияқтысыз ғой. Кім болып келесіз? Че, көп шығатсың ба бәріне? Кем вы являетесь? Сын одноклассницы. Қойшы! Мама, вообще, я вот представляю ваши школьные годы. Ты такая кнопочка, а он великан. А, Он вот сынок копит. Вот он вот такой был в 11 классе. Кто? Кенес. Кеңес был как Айболат? Не может быть. Не болған саған Кеңес? Был? Вообще. Вообще, әлде ойлап қоямын, қалай шықты.